Әй, Тұйғын, бүкіл дала бүгін гуілдеп тұр, сезіп тұрсың ба? Гуілдеп тұрғаныңге желдің әдеттегі әуені шығар, Баян. Сен әр дыбыстан ертегі көресің ғой. Жоқ, бұл жай жел емес. Дәл мен бүгін ерекше бір нәрсе болатынын сезіп тұрмын. Сенің сезімің ешқашан алдаған емес. Айтшы, қандай ғажайып күтеді екен бізді? Қараш, даланы оятқан ие күннің соңғы демі емес, нағыз сиқыр ғой. Рас екен. Бұл сәттің сұлулығы жүрекке тыныштық сыйбайды. Білесің бе, Тұйғын, адамдар араласқанда осындай сәттерді байқамай қалады. Біз болсақ, әр сәуледен ертегі. Ендеше, бүгінгі ертегіні бірге сақтап қояйық, досым.